Сонымен қатар, Алматыда туризмді дамытып, қала экономикасын көтеруге барлық мүмкіндік бар. Қаланың табиғаты мен орналасу климаты өте қолайлы. Соған қарамастан, Алматыда туризм саласында тек 2,5% адам жұмыс жасайтын көрінеді. Ал Қазақстанға келетін әрбір екінші шетелдік турист алып шаһарға ат басын тірейді. Бұған қоса қала әкімі универсиадаға салынған нысандар да туризмнің дамуына септесетінін қадап айтты. Өйткені кешендерде әртүрлі деңгейдегі халықаралық жарыстар ұйымдастырылып, шеттен келетін меймандар көбейе түспек. Біз универсиадан өткізетінімізді жариялағанымызда көптеген адамдар бұл қаржыны бекерге далаға шашу деп сын айтты. Бірақ дүбірлі дода абыроймен өткенде көпшілігі бұл пікірдің қате екенін түсінді. Универсиаданың арқасында бізге тамаша нысандар мұраға қалды. Соның арқасында спортпен айналысатын адамдардың өскелең ұрпақтың қатары көбейді. Әрі осы нысандарда өтетін жарыстарға шетелдіктер келеді. Бұл да туризмді дамытады. Мәселен, Универсиада кезінде Шымбұлақ шатқалына 429 мың адам барыпты. Ал шаңғышылардың саны 119 мыңнан асқан. Бұл үлкен жетістік. Қала әкімі бұған қоса Алматының мың жылдығы, универсиада және алда өтетін экспо көрмесі алып шаһардың әлемдегі танымалдылығын арттырғанын атап өтті. Осы ретте Бауыржан Байбек Алматыда тау туризмін әрмен қарай жетілдіру үшін ауқымды жұмыстар атқару керектігін жеткізді. Мәселен, жағажайға демалуға барған турист орта есеппен 50 долларын жұмсаса, тауға тынығуға келген адам 5 есе көп, яғни ең кемі 250 долларын жұмсайды екен. Сондықтан әкім Шымбұлақ тау шаңғы курорты мен Алатау шаңғы биатлон кешенінен бөлек өзге де көрікті демалыс орындарын жандандыруға инвестиция салуға кеңес берді. Айта кетейік, әкімнің есептік кездесуі барлық әлеуметтік желілерде тікелей көрсетілді. Қала басшысы 30-дан астам тұрғындар сауалына жауап берді. Ал бүгін кешкі сағат 21:30-да толық нұсқасын біздің арнадан көретін боласыздар. Алматы ел экономикасының драйвері, елбасының Қазақстан халқына жолдауында көрсетілген 5 басым бағыты қаланы жаңаша дамытуға тың серпін берді. Оған дәлел арнайы құрылған индустриалды аймақ. Онда қазір жоғары технологиялы өнім шығаратын 33 жоба жүзеге асуда. Оның 18-і экспортқа бағытталған. Мұның барлығы кәсіпкерлікті қолдау аясында іске асып жатыр. Даму қорымен бірлесіп қаланың тамақ өнеркәсібі, инновация және туризм салаларын қаржыландыруға 8 миллиард теңге бөлінді. Осындай қолдаудың арқасында Қазақстан Doing Business рейтингісінде 16 позицияға жоғарылады. Одан өзге Алматы инвестиция тартуға да қолайлы қала. 2016 жылы мемлекеттік қолдау көлемі 30%-ға қысқарды. Жеке қаржының 25%-ға өсу есебінен негізгі капиталға салынған инвестиция көлемі 4,8%-ға артқан. Өздеріңіз білетіндей, Алматы ел экономикасының 5-ші бөлігін құрайды. Банктердің кредиттік портфелінің 60%-ын құраса, көтерме және бөлшек сауданың 40%-ын еншіледі. Осының арқасында ел ішіндегі тауар айналымының 20%-ын Алматы қаласы қамтамасыз етіп отыр. Дамыған қалалармен терезесі тең Алматыда шикізаттық емес экономика қалыптасты. Сауда мен қызмет түрлерінің үлесі 80%-ан жоғары. Бұл қала экономикасының икемділігі мен тұрақтылығына септігін тигізуде. Әлемдік дағдарысқа қарамастан өткен жылы Алматы экономикасы 2%-ға өсті. Алматы әкімі халыққа есеп беру барысында жекешелендіруге де тоқталып өтті. 2016 жылы 2 миллиард 800 миллион теңгені құрайтын 18 мекеме жекешелендірілсе, 2017-2018 жылдары 30 мекеме осы тізімге енет деп жоспарлануда. Өткен жылы республикалық бюджет түсімі 1 триллион 254 миллиард теңгені құрады. Бұл 2015 жылмен салыстырғанда 25%-ға артық. Ал қала қазынасы алдыңғы жылмен салыстырғанда 38 миллиард теңгеге толыққан. Қала қазынасынан 2016 жылы 123 миллиард теңге үнемделген. Оның ішінде 60 миллиард теңге жол айрықтарын, универсиада мен құрылыс нысандарын оңтайландыру есебінен үнемделді. 60 миллиард теңгеге жуық қаржыны құрайтын әлеуметтік нысандар құрылысын жеке кәсіпкерлер салып берсе, 6 миллиард 500 миллион теңге мемлекеттік сатып алулар бойынша үнемделіпті.